Парламенті дәл қазір мәжілістің жалпы отырысы басталды. Онда депутаттар бірден 11 заң жобасын қарау жоспарланған. Қазір тілшіміз Эльвира Тағайғызы парламенттен бізбен тікелей байланысқа шығып отыр. Қайырлы таң, Эльвира. Жиында көтерілген негізгі мәселелер қандай? Қайырлы күн, Қуат. Дәл қазір ғана мәжіліс депутаттары заң жобасын баяндайтын атқарушы билік өкілдерімен бірге отырыс залына кіріп кетті. Күн тәртібінде қаралатын алғашқы заң жобасы мұнай өнімдерінің кейбір жекелеген түрлерін өндіру мен олардың айналымын мемлекеттік реттеу мәселесіне арналып отыр. Оны экология мәселелері және табиғат пайдалану комитетінің төрағасы Александр Милютин баяндауда. Одан өзге бүгін Қазақстан мен Литва арасындағы адамдардың реадмиссиясы туралы келісім шартты ратификациялау талқыланады. Көпшілікті республикалық бюджеттің атқарылуын бақылайтын есеп комитетінің өткен жылғы қорытындысы қызықтырып отыр. Өйткені онда мемлекеттік мекемелердің бюджет қаражатын қалай пайдаланғаны айтылады деп күтілуде. Депутаттар бүгін сондай-ақ сот жүйесі мен судьялардың мәртебесін сөз етпек. Ал Байқоңыр тұрғындары үшін тағы бір қызықты ақпарат. Бүгін Қазақстан үкіметі мен Ресей үкіметі арасындағы Байқоңыр қаласында білім беру ұйымдарын беру туралы келісімді ратификациялау талқыланады деп күтіліп отыр. Жалпы бүгін күн тәртібінде көптеген бұдан да өзге мәселелер қаралады деп күтіліп отыр. Алдағы сағаттарда біз сіздермен оны таныстыратын боламыз. Ақпарат күтіңіздер. Қуат. Рахмет, бізбен байланысқа шыққан әріптесіміз Эльвира Тағайқызы.